Телернамыздағы үлгілі аула байқауы қайта басталды. Жобаға былтыр 30-ға тарта Түркістан облысының тұрғыны қатысқан болатын. Осының арқасында түрлі бағбандарды анықтаған едік, ал осы жылы қандай кейіпкерлер шығар екен деп отырмыз. Әріптесім Бал Мәлішер алғашқа қатысушымен сұхбаттасып келіпті. Сюжет көрейік. Арма құрметті көрермен, араға бір жыл салып үлгілі аула айдары қайтадан сіздерге жол тартпақ. Бүгінгі біздің алғашқы кейіпкеріміз Айтмұхамбетовтер әулеті. Бұл әулетте кім бағбан, өзге аулалардан ерекшелігі қандай, барып бірге көрейік. Үй ауласына кіргеннен жанға жайлы салқын самал есті. Есік алдындағы жайқалған жасыл желекке баспанасының сәулеті келсе кетіпті. Көз жүгіртсең, үй ауласы құдды бір саябақ секілді. Дегенмен мұның бәрі де өздігінен өсіп тұрған жоқ. Отанасы Меруерт Отарбаева күнделікті бабын жасап отыр. Көктем туа салысымен келіншектің айналысатын бар ермегі осы. Ауладағы досы қолындағы қызыл қайшысы мен бақшасында сайрап тұрған бұлбұлы. Бір бұл-бұлым бар. Мен бақшаға шығамын, суымды сеуіп, кішкене гүлдеріме қарай бастағаннан ол келетті, әнін салып сайрайды. Сосын мен қуанып кетемді, оны айналам, толғанам, сонымен сөйлесіп жүріп, гүлдеріммен сөйлесіп жүріп, қырқамын, егемін, барлық жерде солай жұмыс жасайды мен. 16 жыл болып қалды оған. Қазір осы қайшын алып аламда, күндіз-түні әуелімнен шықпаймын. Меруерт Отарбаева әр көктем сайын ауласына кемінде 20-30 түп тал егетінін айтады. Ал биыл тіпті рекорд орнатып 50 жеміс ағашын және 600 түп гүл отырғызыпты. Жалпы бақшасында 150 түп жеміс беретін әр түрлі гүлді ағаштар бар. Үй иесінің айтуынша қазір жайқалып тұрған бұл баспана 20 жыл бұрын қаңырап жатқан бос жер болыпты. Сатып алған соң үй салып бақшасын гүлдендіре бастаған. Бұл жерге келген кезде бізде мына тізеден тікен болған. Тікенек болған. Тікенекті біртіндеп тазалап, осындай әуелге көгалдандырып, Аллаға шүкір, қазір әуелім әдемі жайнап тұр деп ойлаймын. Бірінші келген кезде мен көшеден бастадым. Көшеме ектім талды. 13 түп мына ива келін талын ектім. Осы келін талдан кейін барып, әуелге кірістім, жеміс талдарын еге бастадым. Мынау алғашқы егілген үлкендері, одан кейін мына жаққа биылдың өзінде мен 50 дана көшет ектім. Айта кетейік, үлгілі аула байқауына Түркістан облысының кез келген тұрғыны қатысады. Ол үшін тек көшесімен ауласын мұнтаздай таза ұстап, айналасын абаттандыруы шарт. Сондай-ақ үйінің сыртқы келбеті де көз тартарлықтай болуы тиіс. Байқау жеңімпаздарына бағалы сыйлық беріледі. Егер сіздің де дәл осы байқауға қатысып жеңімпаз атанғыңыз келсе, төменде көрсетілген 8747-496-1596 нөміріне хабарласыңыз. Ең үлгілі ауланы бірге анықтайық. Балым Әлшер, Рамазан Оспан, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24.